депутаттыққа түсіп, бірақ уже өзін депутат сезініп кететін ағалар болады ғой, халықпен кездесуде. Заңды тұрғыда қаралады ол, бірақ сенің сұрағыңның өзі дұрыс емес. Андай бір танымайтын партиядан түсетін ағалар болады ғой. Халықпен жиналысқа ішіп барып, үші байқамай боқтап қояды. Сосын ана партия кандидатурасын алып тастайды. Болашақ жастардың қолында жаңа Қазақстанды бірге құрайық деп депутатқа өтіп кетіп 4 жыл журналистер қашып жүрген депутаттар бар. Жас балалар тілге жатып алған. Өзін депутаттыққа ұсынып, өзі жарнасын төлеп, өзі плакатын шопыр екеу іліп жүретін ағалар болады. Андай бір талай жерде қызмет істеп саған партияның атынан ұсынылған бір ағалар болады ғой. Халықпен кездесу кезде өзі дым сөйлемейді, көмекшілер сөйлеп отырады. Қосыламын дейме. Вообще халықтың алдына шығып көрмеген бір шетелде қазақ түсінбейтін бір мамандық бітіріп келген жігіттер болады ғой. Құрметті сайлаушылар, маған дауыс беріңіздер. Андай ауданнан ұсынып жатқан ағалар болады ғой, осылай да. Сайлау халықпен кездесу маңызды емес та, содан кейінгі дастархан маңызды да. Опырып тамақшы болады, қалай барашка, нормально айттым ба? Андай өзін қатты ақылды санап, андай дебаттарда жұрт білмейтін сөздер айтып, тоталитарлық деп, соңында депутаттыққа өтпей қалатын жігіттер болады.